Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, Мелзи. Достар, мен бүгін Free Fire'да қалай паркур жасауға болатынын үйрететін боламын, достар. Ол қалай? Қалай ол мүмкін емес дейтіндерге мен соны үйретемін, достар. Ой, кетші, ол болмайды, кетші дегендерге мен олай жазбауларыңызды сұраймын. Мен оны жай қызық үшін ғана көрсетейін деп тұрмын, достар. Сіздер бірінші осындайға кіресіздер және астында «Комната и тренировка» деп тұрады. И сіздер тренировканы басасыздар, сіздерде «Тренировка» деп тұрады және сіздер кіресіздер. Қазір, достар, мен кірген соң көрсетемін сіздерге. Шығады, достар, бізде осындай адам жүреді және сіздер мына көк неге бармаңыздар, мынаған бармаңыздар, өйткені сіздер сол неден кірсеңіздер, ой, сол «Тренировка» дегенге кіріп кетесіздер. Достар, сіздер осылай секіресіздер или ана жақта бір осындай не бар, баспалдақ, осыдан да түсірулеріңізге болады, бірақ мынадан секіріп кете салу оңай, достар. Өстіп секіресіздер және былай қарай барасыздар да, мынаумен жүресіздер. Осындай үлкен үйлер болады, достар, осыларда паркур жасауға болады. Ол, достар, өздеріңізге қызық үшін ғана істейсіздер. Содан кейін мынаның астына секіруге де болады, ана жаққа да мінуге болады, сөйтуге де болады, достар. Бірақ мен ондай болмайды, мен бүйтемін, достар, бүйтемін да. Қазір, достар, мынаның ара шықтығын қарап алайын. Хопа дейміз да, достар, және жүгіріп барамыз. Хопа дейміз да, мына жаққа түсеміз, достар. Осылай паркурда жасау, мына жаққа да шығып кетуге болады, мына жақтан былай жүруге де болады. Және, достар, мен қазір не істейді десеңіздер, мен бүйтемін, достар, мен бүйтемін қазір, бүйтеміз да, бүйтіп, міне, осылай да паркур жасауларыңызға болады, бүйтіп. Фук, е бой, достар, құлап кете жаздасың. Ойбай, ёпта, достар, құлап кеттік. Сосын енді, достар, мына жақтан да шығуға болады, мына шығып кетуге болады. Барасыздар да, опа, жете алмай қалыпты. Бүйтеміз және, достар, бүйтіп мына машинаға мінеміз. Жете аламыз ба, достар? Мына машинаның да үстінен шығуға болады. Хопа дейміз да, хопа деп. Достар, мына қараңдар, онымен жүріп көреміз ба осындай? Достар, осы жерде қызықтар да көруге болады. Ана жерде көрдіңдер ма, қайықтар да тұр. Мына қараңдар, мынаны қараңдар, ема, мынаны кім жүргізіп отыр, достар? Ой, достар, бүйтемін да, достар, бүйтіп мына жерге шығамын деп, достар, бүйтеміз да, мынандай пойызға да мініп алуға болады. Өйстіп, достар, Фри Фаерда атыспай ақ жүруге. Мә, достар, мынаны не болады екен, соны көрейікші. Мә, мына жер жабық, достар, не істейді екен? Е бой, мә, мынау артқа кетіп қалыпты, достар. Такси, такси де, за проезд, за проезд төлеңіздер деген ба? Достар, мына жақта былай шығып кетейік. О, достар, шыға алмайды екен. Мынау сол артқа, алдыға жүреді екен, достар. Хопа, хопа дейміз да, мынадан шығып кетеміз. Мә, шыға алмайсың, достар. Е бой, е, осындай қызықтар бар, достар, бұда. О, достар, мына шығып көрейік. Үстіне шығамыз, достар. Достар, мен кейбір кезде осындай рейтинг ойнағым келмейді, классический битва ойнағым келмегенде осындай ойындардан ойнап жүремін, достар. Иә, достар, мен осылай жүремін. Және, достар, сіздер мына жақтан секіріп жүре алмайсыздар, сол үшін сіздер былай бүйтіңіздер да, хопа дейсіздер да. Міне, осы жерден де мына жерден мініңіздер, бүйтесіздер да, достар. Мына жерден де мінуге болады және былай мына жақтан паркур жасауға болады, достар. Жаңағы дыбысқа мән бермеңіздер, соның үшін кешірім сұраймын. Бүйтесіздер, достар, солай қызықтар көрсеңіздер болады, достар. Ал осы видеоны сіз смело лайк, подписаться, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал енді, достым, егер сен Free Fire'ға донат жасауға ақша таппай жүрсің бе, онда One Win ойын, One Win менің досыма тіркел және промокодқа Мелзи ХД деп жазып кет. Саған 50 000 теңгеге дейін бонус беріледі. Иә, достым, ойна және ақшаңды көтер де, Free Fire'ға донат жаса. Давай!